Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Менің аты-жөнім Сартова Асима Мұсақызы. Геология, мұнай-газ және тау-кен ісі кафедрасының аға оқытушысымын. Мамандыққа кіріспе пәні бойынша бүгінгі дәрістің тақырыбы мұнай және газды өндіру ресурстары мен қорлары жөнінде мәліметтер. Мамандыққа кіріспе пәні мұнай мен газдың жалпы және структуралық геологиясы мен мұнай және газ геологиясы бойынша білім алу, негізгі геологиялық құжаттар, мұнай мен газ қорын есептеу әдістері, іздеу барлау жұмыстарының геологиялық тиімділігін есептеу, сонымен қатар ұңғымаларды бұрғылау техникасы мен технологиясы, барлау мен іздеудің кезектері мен кезеңдері, мұнай мен газ шоғырларын игеру әдістері, мұнай мен табиғи газ шикізатын жинау, сақтау, дайындау, тасымалдау мен өңдеу схемалар жөнінде мәліметтерді білу. Бұл тақырыптың жоспарына келетін болсақ, мұнай өндіру және іздеу жұмыстарының тарихы, келесі сұрағымыз қарайтын мұнай мен газды теңізде өндіру, мұнай мен газдың дүние жүзіндегі ресурстары. Мұнай өндіру және іздеу жұмыстарының тарихына келетін болсақ, мұнай өндіру тарихында 1912 жылғы 10 сәуірдегі үкіметтік актімен құрылған Ембі мұнай кәсіпшілік және сауда акционерлік қоғамы ерекше орын алады. Оның құрылтайшылары толық стат кеңесшісі Нобель, стат кеңесшісі Белозерский және текті құрметті азамат Стахеев болды. Мұнай кәсіпшілік акционерлік қоғамының барлық қаржы операциялары Орыс Азия банкі арқылы жүргізілді. 1915 жылы шөгу жағдайы және шөгінділер мен жыныс коллекторларының құрылымы секілді мұнай кәсіпшілік сипатындағы зерттеулер үшін полигон сияқты болған Мақат кен орнында 105 ұңғымасының өндіру жүргізіліп жатты. 1916 жылы ағайынды Нобель серіктестігі жұса құрылымында тереңдігі 238 метр және 132 метр екі ұңғыма бұрғылады. Осында ашылған тұз жұсалық мұнай белгілерін Орал Ембі аймағының кен орындарымен салыстыруға мүмкіндік береді. 1925-1926 жылдары Батыс Қазақстанның аумағында геологиялық барлау жұмыстарын дамыту жаңа импульс берілді. 1925 жылы Ембі мұнай тресінің жұмысын тексеру қорытындылары бойынша мұнайшылардың алдында 5-7 жылдың ішінде Ақтөбе облысының солтүстік аудандарының аумағында алаңы 3500 шаршы шақырым мұнайлық белгілері бар құрылым барлансын деген нақты міндет қойылды. Осы міндеттерге сәйкес 30-шы жылдардың басында іздеу жұмыстары оңтүстік Ембінің шегінен шығып, Ақтөбе облысының аумағында жүргізіле бастады. Осыған байланысты Гурьев Атырау қаласында Ақтөбе мұнай барлау аумақтық трестің, ал кейінірек Каз мұнай барлау трестің құру қажеттілігі туындады. Осындай қайта құру кен орындарын саланы іздеумен және барлаумен ғана айналысатын өндіру кәсіпорындары мен ұйымдарға функционалдық тұрғыда бөлу қажеттілігін не байланысты болды. Себебі аталған екі функцияның бір қолда тұрғыдан болуы саналы мұнай-газ кен орындарын іздеумен және барлаумен байланысты шұғыл жұмыстарды жүргізудегі кейбір қиындықтарды тудыратын дағарадай құрылымға айналдырылды. 1956 жылы тұтастай алғанда республиканың минералдық шикізат ресурстарын, оның ішінде көмірсутегі шикізатын одан әрі өсіруге бағытталған геологиялық барлау жұмыстарының бүкіл кешенінің орталықтандырылған жоспарлау және мақсатты жүргізу бойынша Қазақ геология министрлігі ұйымдастырылды. Келесі мұнай мен газды теңізде өндіру сұрағына келетін болсақ, Каспий теңізінің әр кезеңдерде 40-қа жуық атауы болған. Оның көбінесе оның жағалауында өмір сүрген халықтардың этникалық атаулары бойынша қазіргі атауы бір кездері оның батыс жағалауында мекендеген Каспий тайпаларының атымен байланысты қойылған. Немесе оның жағалауындағы қалалар, облыстар, немесе елдердің атауларымен байланысты қойылған. Мысалы,
ірі порттың аты бойынша Баку, Гиркания жағалауы, елі бойынша Гиркан, Абискун жағалау өлкесі бойынша Абискун, солтүстік-батысты мекендеген Хазар, Хазарларға байланысты Хазар теңізі деп те аталған. Отандық және шетелдік мамандардың болжамдық бағалауды деректеріне сәйкес, барланған қорлардың еселей артуы тек қана Каспий теңізі айдынының табанынан ғаламат ірі кен орындардың ашылу мүмкіндігімен байланыстырылған болатын. Осы болжам республика мұнайының қорын 35% өсіруге мүмкіндік берген қашаған кен орынның ашылуымен расталып отыр. Мұндай ғаламат ірі кен орындардың болашақта да табылу мүмкіндігі күмәнді. Десек те біршама ірі ашу лулар жоққа шығарылмайды. Олар бірінші кезекте Каспий теңізінің бозашылық белгіндегі мезозойлық түзілімдермен, атап айтқанда Құрманғазы алаңшасымен, Каспий айдынының солтүстігіндегі палеозойлық карбонатты массивтермен, сол сияқты оңтүстік Маңғыстау алабындағы Песчаномс, Ракуш және Беке басқұдық бөліктермен байланысты болуы тиіс. Шүгінді алаптардың құрлықтағы бөліктері ауқымынан ірі-ірі кен орындар ашылуы мүмкіндігі тәмамдағанға ұқсайды. Сондықтан барланған қорлардың бүгінгі қол жеткен деңгейі тұрақты деңгейге жақындап келеді. Бозашы секторының мезозой түзілімдерінен және Каспийдің солтүстік бөлігіндегі тұзысты түзілімдерінен қоры жағынан ұсақ және орташа кен орындар санатына жататын. Негізінен мұнай кен орындарының ашылу мүмкіндіктері әлі де болса өте жоғары бола тұрса да, бұл ашылулар қорлар балансын күрт жоғалтып жібере алмайды. Өткені біріншіден, бұл ашылулар ұзақ уақыттарға созылатын болады. Екіншіден, жаңадан анықталатын қорлар қазір игеріліп жатқан кен орындардан алынатын сұйық көмірсутектердің мөлшерін белгілі дәрежеде жауып отыруға ғана жететін болады. Келесі сұрағымызға көшетін болсақ, мұнай мен газдың дүниежүзіндегі ресурстары Қазақстанның мұнай-газ өнеркәсібінің потенциалды мұнай мен газдың барланған қорлар мен сол сияқты олардың келелі және болжамдық ресурстарымен анықталады. Бұлардың алдыңғылары бұрынғырақ табылған, сөйтіп қазір игеріліп немесе барланып жатқан, әйтпесе уақытша сақталып қойылған кен орындармен байланысты. Келелі және болжамдық ресурстар әзір табыла қоймаған, бірақ анықталған әр түрлі типтегі жергілікті тұтқыштар тұрғысынан немесе алаптың ірі-ірі құрылымдық элементтері мен литологиялық стратиграфиялық кешендері тұрғысынан жеткілікті дәрежеде ғылыми тұрғыдан негізделген ресурстар болып табылады. Қазақстанда табылған кен орындардың қорлары, бағалау жұмыстары, сол сияқты келелі және болжамдық ресурстарды кешенді түрде бағалау шаралары тұрақты түрде жүргізіліп тұрады. Мұның өзі республиканың мұнай-газ саласындағы қазіргі жағдайы мен болашақ даму перспективаларын саралауға жеткілікті дәрежедегі негізгі болып табылады. Бүгінгі дәрісті қорытындылап келсе, осы сұрақ бақылау сұрақтарын Қазақстан аймағындағы мұнай-газ кен орындары, әлемдегі мұнай мен газды өндірудің статистикасы, мұнай өндіру жұмыстарының тарихы, барлау іздеу жұмыстарының тарихы қайранды мұнай-газ өндірудің ерекшеліктерін дайындалып келуіңізге сұралады. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.